Келесі әріп бізде 14-ші орын. Тағы да айтып шығамыз. Қараңыз, бізде жалпы алқым деген мәселе бар. Алқым арқылы, яғни тамақ. Одан кейін бізде тіл арқылы. Екі тіл қолдандық па, болды, ол тіл махраж болады. Тіл қолданбандық па, ерін қолдандық па, болды, ол қандай махраж? Ерін махраж. Және кеңсірек. Кеңсірек, естественно, бізде мим, нун әріп арқылы, яғни кеңсірек арқылы шығамыз. Енді вау, я, ол ережеге қатысты нәрсе, ол бөлек мәселе. Енді қараңыз, бізде бірінші ерін махражы неше әріп шығады? 4 әріп шығады. Жалпы 28 әріп, 17 орын, ерінен 4 әріп шығады бізде. Бірінші бізде 14-ші орында орын алысқан қайдай әріп? Фә әріп. Фә әріп. Фә әріпті бөлек қарастыратын болсақ, қараңыз. Так, сразу жазып кетейік. Фә әріп ол бізде бірінші ол хамс. Екінші ол бізде рахуа. Үшінші ол бізде истифаля. Төртінші ол бізде инфитах. Так, фә әріп. Хамс, рахуа, истифаля, инфитах. Давайте енді қараңыз, махражды анықтайық. Махраж. Қалай шығарамыз? Көпшілік қандай шығарады? Қате, сразу қатені айтайыншы сізге, қараңыз. Мысалы, Наср сүресінің 2-ші аят. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва раайтан наса ядхулуна фи диниллахи афважа, афважа, афважа. Неге еще ол, сен мына, егер махражды шығармасаң, сен оның сипатын бере алмайсың. Не хамс кетпейді, не рахуа жоқ, әлсіздігі. Аф, ерін істейтін болса. Оның махражы, мына ерін іш жағы бар ғой, мына күрек түсті жиегі бар ғой, әф, осылай. Ерін іш жағы, жаттап алыңыз, іш жағы. Осылай емес, әф, немес, әфта емес, әф, әф, әфуәжа, әффа, иффа, уффа. Өте маңызды, именно фә әріпті көпшілік осы жерде неден махраждан кетіп қалады. Махражны кетіп қалса, естественно, сифаттан кетеді деген мәселе осы жерде бізде. Енді қараңыз, әф деген кезде, давайте сезейікші әр сифатының прочувствуем. Смотрите, қараңыз, хамс. Ол не бізде? Хамс. Хамс ол бізде, естественно, ауа шығару. Әф, әф. Ауа шығар жатыр па? Болды. Қараңыз, мысалы, әб. Дыбыстайықшы. Әб. Смыкается, жауып қалып, тұншықтық, ол шадид. А енді әф жалғасты ма, ол уже қарамаға ішлуға, ол не? Рахуа, әлсіз болып жатыр. Әф, ол не болды бізде? Истифаля, фәфифу, фәфифу. Одан кейін ол не болды? Инфитах, фәфифу. Ешқандай тілде қысымы жоқ. Енді тағы да айтамыз. Ол бірінші хамс, ауа шығару, рахуа, ол әлсіз дыбыс жалғасады. Одан кейін ол инфита, жаңа истифаля женешке, одан кейін инфита қысымы жоқ. Бірақ сифаттан мен сізге сразу түсіндіріп кетейін. Неге сифаттан осы жерде қате кетеді? Махраждың қате кетті ма, сифаттан кетеді. Давайте айтып көрейікші қателікпен. Әф. Не болды? Ауа шықпайды. Тұншық қалдыңыз. Сосын рахуа жоқ. Хамс жоқ. Болды. Сол үшін ең маңызды мына жерде фә әріпті просто сізге лайфхак деп айтама. Осы нәрсе түсіндіріп кетейін. Просто ең маңызды оның сифатын шығару, яғни махражын бірінші шығару. Одан кейін махраж шығару арқылы ары қарай бәрі уже оңай кетеді. Осы әріпте осылай. Түсінікті ме? Баршаңызға пайдалы болсын.